Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Талғат Ермегияевті қабылдады. Ермегияев кездесу барысында Экспо 2017 көрмесіне дайындық пен көрме кешені құрылысының барысы туралы жан-жақты баяндады. Сонымен қатар ор құрылыс материалдары жергілікті компаниялардан сатып алынып жатқандығын жеткізіп, қонақ үйлер, тұрғын үйлер мен өзге де нысандарды қоса қамтығанда тікелей шетелдік инвестициялардың болжамды көлемі $800 миллион болатындығын жеткізді. Және жыл аяғына дейін облыс әкімдіктерімен бірқатар меморандум жасау жоспарланып отырған алға тартты. Экспо 2017-нің 38 нысанын пайдалануға беру 2016 жылдың 90-ына жоспарланып отыр. Естеріңізге сала кетейік, 2017 жылдың 10 маусымынан 10 қыркүйегіне дейін созылатын халықаралық көрмеге 100-ден аса ел инновациялық технологиялардың 10 шақты көшбасшы компаниялар қатысады деп жоспарлануда. Көрмені 2 миллионнан астам адам тамашалайды деп күтілуде. Кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы Ермегияевқа бірқатар нақты тапсырмалар жүктеді. Үлкен маңызы бар шаруа саған тапсырылды. Барлық компанияға салған сол жөнінде. Бұның елдің барлығы қазір күтіп отыр. Қазақстанның, Астананың түрі басқаша болады, өзгереді осыған байланысты. Жалпы экономикаға ықпалын тигізеді. Сондықтан жаңағы әр нәрсе жаңағы бекітілген кестеменен уақытында жасалу керек. Қаржы мәселесі шешіліп жатыр. Басқа подрядчиктердің барлығын таңдап алдыңдар. Көбірек біздің бизнесмендерді орта шағын кірпіш жасайтын толып жатыр ғой. Қазір солардың бәрін жұмыс беру керек сол жерлерде. Екіншіден пайдалану кейін. Барлық салған объектілер бос қалмай кейін пайдаланатын болсын. Бүгін елбасына құрылыстың қалай жүріп жатқан экспо жерінде баяндап өттім. Сол бекітілген құрылыс кестесінен ешқандай айырмашылық жоқ, қалу қалып қалу деген ондай мәселе жоқ, соның барлығын баяндадым. Сонымен экспоға қандай инвестиция тартылған, не тартылып жатқан соны баяндадым. Бүгінгі күнде 100 миллиард теңгеден астам инвестиция келісім шарттарына қол қойылды. Дайындықтың экспо ешқандай күмәндігі жоқ.